Жаханнан бірер ақпар. Ұлыбритания астанасында қоршаған ортаның ластануына қарсы күресіп жатқан 400-ден астам адам ұсталды. Демонстранттар бейсенбіде Воксхолл көпірінде шеру ұйымдастырып, оның көлік жүретін бөлігін жауып тастап, көпір бойына «Өмір немесе өлім» деген жазуы бар плакат іліп қойған. Бірақ құқық қорғаушылар араласып, наразылық акциясын таратып жіберді. Экология белсенділері сонымен бірге қаладағы мәрмәр арка, парламент алаңы, Оксфорд Серкус қиылысы мен Ватерлоо көпіріндегі көлік қозғалысын жауып тастаған. Климат жанашырлар осымен үшінші апта қатарынан шерулетіп жатыр. Олар үкіметтен елде климаттық және экологиялық төтенше жағдай жариялауды, бұл мәселеге қатысты шұғыл жоспар дайындауды талап етуде.